Қанша адам сонша пікір бар. Ел ішінде мемлекет басшысының құрылтайда сөйлеген сөздері кеңінен талқыланып жатыр. Әлеуметтік желіде де ауызекі әңгімеде де Қасым Жомарт Тоқаев көтерген мәселелер туралы пікір көп. Президент озы қойлы ұлт болу үшін бүкіл қоғам сана сезімін өзгертіп, жаңа құндылықтарды орнықтыруы керек деген еді. Аясында қоғамға ой азық бірқатар ұсыныстар айтқаны мәлім. Қарапайым халықты әсіресе елтаңбаны өзгерту мен мешіт емес мектеп салуға қатысты тұжырымдары елең етті. Ал президент пікіріне талдықорғандықтар не деп жатыр? Сұрастырып көрдік. Енді екеуі де дұрыс. Мешітте керек, зауатта, мектепте керек. Енді ел таңбаны өзгертуін білмеймін, енді сол. Бірақ нәрсеге қарап тұрмай, енді жұлдыз деп. Енді оны өкімет өзі шешеді. Біздің қазақта да қара тұмшаланбайды ғой өзі. Кәдімгідей не киеміз біз? Орамал тағып. Иә, дәстүрлі киіммен жүрген дұрыс сияқты. Бәрі еліміз өзгеріп, жаңа Қазақстан болуына бәріміз тілектеспіз. Мешіт салғандар енді көбіне сақалдылар көбейіп кетті, ол мешіттің ішінде оның пайдасы жоқ. Қазір бізге балалар да мектепте дұрыс білім алып, жақсы отанымызды көркейтуге енді атсалысуымыз керек, сондықтан мектеп керек. Көп мешіт болғанша, одан да көп мектеп болғаны жақсы ба деп ойлаймын енді. Шынымен де сыныпта аз бала оқып, жақсы нәтижелі, сапалы білім алса екен дейміз.